Ресми ақпарат бойынша Қазақстанда Казвак екпесі 35 мыңнан астам адамға егілген. Алайда Медсаппорт еріктілер ұйымы билікті бұдан бас тартуға шақырады. Ұйым тұрғындарға Казвакты салдырмауға кеңес береді және тәуелсіз ғалымдардың тұжырымы жоқ, сынақ нәтижелері туралы жан-жақты түсіндіретін ғылыми мақаласы да жарияланбаған екпе қауіпті болуы мүмкін дейді. Біздің ең басты позициямыз ғылыми фактілерді жариялаңыздар. Содан кейін ғана біз қарапайым халыққа вакцинаны салдыра аламыз. Біз айттық басында, асықпаңыздар, өйткені осындай асықпен жасалған вакцинаның тиімсіз болса, ол адамдардың вакциналарға мүлдем сенімі болмайды. Сондықтан қазір қазақстандық билік өкілдеріне айтарым, вакцинаны тоқтата тұрыңыздар және бізге фактілерді беріңіздер. Ғалымдар тобы тәуелсіз тексеруден өтпеген қазақстандық вакцинаның құрамын зерттеп, оның жұртты ковидтен қорғайтына күмән келтіріп отыр. Қазақстандық ғалымдар формальдегидті қолданған, бірақ формальдегидті қолдану үшін оған бөлек зерттеу керек. Және ол зерттеуде формальдегидтің бір осындай несі бар, ол ақуыздың түрін өте қатты өзгертеді. Осы вакцина алған адамдардың антиденелері коронавирусқа емес, өзгерген ақуызға пайда болуы мүмкін. Сондықтан вакцинаның тиімділігі, қалай айтсам болады, біз тиімділігіне сенбей отырмыз осы себептен. Қазвакты жасаған ғалымдар керісінше екпе ешкімге де қауіпті емес екеніне сенімді. Сынақтың үшінші кезең аяқталуға жақын екенін айтқан вирусолог мақала жазуға уақыт жетпеді дейді. Вакцинаның және мынандай қасиеті нашар екен деген әңгіме, ол лақап әңгіме. Иммуногендік қасиетін толығымен анықтау, мысалға үшінші деңгей әлі біткен жоқ дедім. Біз қазіргі жағдайда анықтап жатқанымыз сол иммуногендік қасиеті қанша уақытқа жетеді. 3 айға жете ма, 6 айға жете ма, 9 айға жете ма, 12 айға жете ма. Мысалға егер қазір ойбай үшінші деңгей бітсін, одан кейін барып вакцина қолданамыз деп отыратын болсақ, қазір Қазақстанға да, Ресейге де, Қытайға да, басқа елге де вакцина берілмесе. Білім министрлігі ғалымдар екпе сынағының екі мерзімі туралы екі мақала әзірлегенін, әлемде беделі жоғары журналдарға жіберілгенін, жақын арада жарық көретінін айтты. Надеемся на положительный итог тестирования отечественной вакцины. В этом случае я привез именно казахстанской вакцины, если, конечно же, она покажет хорошие результаты. Надеюсь, что это случится. Осылай десе де Қазақстан президенті Казвакты салдырған жоқ. Биліктегілердің арасынан алдымен білім министрі, кейін денсаулық сақтау министрі ектірді. Кейін 50 мың дозасы шығарылып, халыққа салына бастады. Бірақ дүниежүзілік денсаулық ұйымының егуге рұқсат еткен екпелерінің арасында қазақстандық вакцина жоқ. Қазақстан үкіметі Казвакты дайындауға 2,5 миллиард теңге жұмсаған. Жамбыл облысында оны өндіретін зауыт та салынып жатыр. Нұргүл Тапаева, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.